өнеркәсіп, мен ойлайым, әр мемлекет үшін негізі стратегиялық кәсіп деп ойлайым. Негізгі мамандығым мұнайшымын. 99 жылы Петроқазақстан компаниясына жұмысқа тұрып, бізге енді жұмысшымыз бізге қолғап беретін енді. Сөйгезде ойлайтын, осы қолғап, осыған неге өткізбеске, кім өткізеді екен деген ойлар болды. Сол ойлар іске астыма әрекет жасап, Қытайдан сол қолғаптарды шығаратын өндіріс орнын тауып, Қазақстан алып келіп, Петроқазақстанға өткізетін болды. Содан басталды десек болады енді. 2 жыл жұмыс істеп, жұмысты шығып, бірыңғай кәсіпке көштік. Негізгі кәсібіміз киімге айналсамыз. Түркиядан, сырт елдерден киім алып келетінбіз. Және сол алып келіп жүрген кезде де өмірі осы ой мазалайтын. Неге бізде шығарма болмас па екен, қалай болады екен, тиімді бола ма, тиімді болмай ма деп. Негізі ой мазалап жүреді. Бір белгілі уақыттан кейін осы істі бастап кеттік. Көлікпен бастаған себебіміз енді біз ерлер киіммен айналысқаннан кейін өзі көп тұтынатын тауар болғандықтан осы көлікті бастадық. Және негізі проектіміз әйелдер жейдесін, еркектер және балдар, кішкентай балдар жейделерін бәрін бірге тігіп, сонда дүкендер ашамыз ба деген проект болған негізінде. Бірақ әлі оны іске қосқан жоқпыз. Қосу ойда бар. Ең басында ашылған кезде бізде мамандық болмады. Маман болмады. Біздегі мамандар өкінішке орай бізге жарамады. Өйткені жылдамдық кемет, тәжірибесі бар мамандардың. Сондықтан біз жас мамандарды жұмысқа алуға тырыстық. Өзіміз үйреттік. Ол үшін түрік ұсталарымыз бар. 2 ұстамыз келіп, басында олар өздері үйретіп, сөйтіп дайындап жасап жатырық. Біздегі 80% негізі тігінші мамандығына қатысы жоқ, басқа мамандық бітіргенді қыздар. Енді шикізаттан біраз қиыншылықтар бар негізінде, бірақ енді бұл қазіргі глобализация система дейміз, интеграция, мемлекетаралық интеграциялар, ол заңдылық тұр. Мысалы, ол шикізат жоқ деп қарауға болмайды, ол шикізатты басқа мемлекеттерден алуға болады. Керек десеңіз, Түркия мемлекетінде де қаншалықты текстиль өте дамыды деген өзінде де 100%-тық көйлектің матасын шығаратын өндіріс орында саусақпен санаулық. Жеңіл өнеркәсіп адам қолын көп талап ететін сала. Және де елбасымыздың да үнемі айтып жүретін, кеше соңғы жолдауында да, соңғы өзінің жолдауында да айтты, осы жеңіл өнеркәсіпті қолға алуымыз керек деп. Өйткені жұмыссыздықпен күресетін, мүмкін ол көп пайда алып келіп, көп салық төлемеуі мүмкін жеңіл өнеркәсіп. Бірақ оның ең үлкен көмегі көп адамды аз ақшаға көп адамды жұмыспен қамтуға. Қазір біз Ресейге арнайы сауда белгісін алдық. Осы Ресей нарығын көбірек қолға алу. Және де осы біздің ойымыз Қызылорда облысында құдай қаласа бір қазір ассоциация құрып, осындай келесі жылдан бастап осы айналсам дегендерге жәрдем беріп, жәрдем бергенде консультативтік жәрдем, көбісі ойлайды, фабрика деп, фабрика ол үлкен
жұмыс деп. Ол негізі қазіргі заманда негізі ол өте қатты қиын емес деп ойлаймын. Мысалы, көп нелер бар, өткен жолы Түркияда бір аяқ киім тігетін цехқа бардым. 6 адам жұмыс істейді екен. Көбісі бір отбасының адамы, 6 адам. Аптасына 400 пар аяқ киім шығарамыз дейді. Енді бұлайша аз емес деп ойлаймын. Неге? Бірақ олардың бір жақсылығы аутсорсинг деген мәселесі бар. Бәрібір біздегі Қазақстанға алып келіп 10 адам жұмыс істетсе де, проекттің суммасы енді қанша ақша қаражат кетеді деген кезде, енді құрал жабдықтарына 10,000-12,000 доллар кетеді дейді. Мысалы айтсақ, жаңа алдында айтып өтіп кеткенде, азғантай ақшаға көп адам жұмыспен қамтуға болады деген. Тері, Құдайға шүкір, қазір Шымкентте шығып жатыр. Табанды сырттан алып келуге болады. Мысалы, сондайларға жәрдемдесіп, және бізде ақыры сату бөлімі бар дегенде, бізде Алматыда өкіліміз бар, Шымкентте өкіліміз бар, басқа қалада өкілдеріміз аралап жүреді. Ресейде әріптестеріміз бар. Солар арқылы осы Қызылорда облысында шығарылған өнімді сату мақсатқа қойып отырық. Және осы Қызылорда облысында бір жеңіл өнеркәсіпті бір деңгейін біраз көтерсек деген бір арман ойымыз, мақсаттарымыз бар. Құдай қаласа келесі жылдан бастап соны кірісеміз ау. Біздің компаниямыз бірінші мақсатта тендерге бағытталмаған компания. Ашық нарықта, ашық шайқаста десек те болады. Мысалы, Қытайдан өнім келеді, Өзбекстаннан өнім келеді, Түркиядан өнім келеді. Бәрімен біз бәсекелес болу керекпіз. Бәсекелестік бізде баға жағынан бәсекелес болу керекпіз, сапа жағынан бәсекелес болу керекпіз. Және қызмет көрсету жағынан бәсекелес болу керекпіз, және таңдау да болу керек. Көбісі сенімсіздікпен қарайды. Қазақстанда шығарамыз десеңіз, жоқ, керек емес. Кейбіреулер қарайды, о, Қазақстанда шығарып жатсыңдар ма, о, мына керемет екен деп. Бірақ Түркия деп жазып бер деп сұрайтындар болды. Біз айттық, біз жазбаймыз. Біріншіден ол өтірік болады, халықты алдау болады. Оны әр нәрсенің сұрауы бар дейміз. Қазақстанда шықты деп, еш нәрсе деп жазбай ақ қояйын енді. Сөйтіп берейін деді. Азғантай көліктерді сөйтіп беріп жатыр. Тұтынушыны да түсінуге болады. Қазір Совет үкіметі құлдырағаннан кейін бізде мыңдаған мекеме, жеңіл өнеркәсіп мекемелері жабылып қалды. Жоққа шығып кеттік десек болады. 20 жылдай өнім көрмеген, Қазақстан өнімін көрмеген, бізде қазақстандық өнім деген ұғым жоғалып кетті. Сол себептен болады, сенімсіздікпен қарай, сондықтан кәсіпкерлерді де түсінуге болады. Негізі, әр халықтың дене бітімі бөлек дейміз. Мысалы, орыстардікі бөлек, европалықтардікі бөлек, қазақтікі бөлек, Азия халықтарынікі бөлек, Орта Азиянікі. Шығыс Азияның олар майдалау болып келеді. Сондай-сондай нәрселері бар. Соған байланысты біз Түркиямен қарағанда біздің жақсы бір ерекшелігіміз негізі қалыпымызда. Лекал дейміз ғой. Біз енді нақты осы біздің қазақтардың Орта Азия ұлттарына бір келетін дейміз, мысалы, жағасын, отырысын бөліктігі, жағасын төменде оқып жасаймыз. Өйткені, біраз енді бізде мойын, әсіресе толық азаматтарда мойын шамалы қысқалы болып келеді, жуандау болып келеді дегенде, қолтық жағы және біздің қолтық жағы шамалы кеңдеу болу керек. Түркияныңкі біраз қысыңқырап жасайды, ол біздің кеуде жағымыз
түріктерге қарағанда қазақтардың кеуде жағы шамалы үлкенде болады. Бір сондай аз ғанта көрінер көрінбес бір детальдар бар негізі. Сондай бір ерекшелігіміз бар және сапасы мен бағасында неге дәл осындай сапаның Түркияда біздің қымбаттау болады. Алып келуі бар осы жаққа, жолы бар, шығыны бар. Сонда шығындарды есептеген кезде негізі біздің көлік олардың арзанда болады. Бірдей сапада, бірақ бағасы төмендейді. Елбасының Атырауда айтқан сөзі болды. Мен толық Қазақстан жеңіл өнеркәсіп үшін жарнамамын деген. Костюмін, қазақстандық костюмін киетін үнемі айтып жүреді елбасымыз. Қарағандылық аяқ киімді киетін үнемі айтып жүреді. Қазақстанның өнімін алындар деп, брендке неге босқа ақша төлейсіндер деп айтып жүреді. Сол президенттің айтқан сөздерін алғастап, енді адамдарға бұлай түсіндіруге де жеңілдеу болды.